550-ге жоқ студент өз мамандығының үздігі атану үшін бақ сынайды. Жуырда Елордада World Skills Қазақстан атты 8-ші республикалық шеберлік чемпионаты басталады. Студенттер шаштараз, компьютерлік іс, автомобильдерді жөндеу, кірпіш қалаусында 7 бағыттағы 30 түрлі кәсіп бойынша біліктілігін көрсетеді. Жеңімпаздар келесі жылдың 40-ында өтетін Франциядағы халықаралық чемпионат финалына жолдама алады. Елімізде 90 өңірлік және 7 республикалық WorldSkills чемпионаттары өткізілді. Құзыреттерді қамту бойынша қазіргі таңда 30-дан 71-ге дейін ұлғайса, конкурсқа қатысушылардың саны 309-дан 535-ке дейін артты. Ал сарапшылар 200-ден 600-ге дейін ұлғайып отыр.